Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқын бірлік күнімен құттықтады. Елбасы бұл мейрамның асыл қасиеттеріміз достық, сенім және патриотизмді дәріптейтін атап өтті. Мен ширек ғасыр бұрын осы мерекені белгілеу туралы шешім қабылдаған едім. Өткен жылдар ішінде біз еліміздің көп ұлтты және көп конфессиялы құрылымын стратегиялық артықшылығымызға айналдыра алдық. Қазақстан береке бірліктің арқасында түрлі қиындықты еңсеріп, бүкіл әлемнің құрметіне бөленді және мемлекет құру ісінде зор жетістікке жетті. Биыл Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығын атап өтеміз. Бірлік күні биыл әдеттен тыс жағдайда тұспа-тұс келіп отыр. Бүкіл әлемді жайлаған індет біздің елімізді де әбігерге салды. Бұл сынақтан да сүрінбей өтіп, күш-қуатымызды одан әрі арттыра түсеміз деп сенемін. Баршаңызға мықты денсаулық пен бақ береке, елімізге татулық пен толағай табыс тілеймін, деді елбасы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бейліктен кеткен жоқ, елді сырттай басқарып отыр. Қазір ел арасында осындай қаңғу сөздер желді есіп жүр. Осы мәселеге қатысты тұңғыш президенттің баспасөз хатшысы Айдос Үкібай арнайы сұхбат. Айтуынша, Нұрсұлтан Назарбаев қауіпсіздік кеңесінің төрағасы болғандықтан елдегі өзекті мәселелерді талқылауға құқылы. Өйткені бұл ұйым ел ішіндегі тұрақтылықты сақтау үшін арнайы құрылған. Оның құрамында ел президенті, үкімет басшысы, сенат пен мәжіліс төрағалары, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, бас прокурор, ішкі істер министрі мен сыртқы істер министрі де бар. Бұл ұйым ақылдасу алаңы іспеттес, келісіп пішкен тон келте болмайды деген қағиданы ұстанатындай. Бірақ түпкілікті шешімді мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қабылдайды. Сөйте тұра Қазақстан президенті әлдебір мәселеге келгенде елбасының кеңесіне құлақ түреді. Қасым Жомарт Тоқаев мұны өзі де айтып отыр. Осы ретте Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұр Отан партиясы мен ассамблеяның да басқаратын білеміз. Осы ұйымдарға қатысты қандай да бір мәселе туындаса, елбасы шет қалмайды, түйткілдің шешілуіне атсалысады. Мәселен, қауіпті кесел Қытай елінде жаппай тарап жатқанда тұңғыш президент өз болжамын айтып, сақтық шараларына мұқият болуды ескертіп еді. Тіпті өңір басшыларына телефон соғып, аймақтағы ахуалдан хабардар болып отырған. Ал өткен аптада экономиканы тығырықтан шығарудың жолдарын ұсынды. Елімізде тағы 26 адам індеттен жазылып шықты. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, Қазақстан бойынша коронавирустан сауыққандардың саны 858-ге жетті. Бұған дейін елімізде тағы 68 адам вирусты жұқтырған хабарлаған болатынбыз. Сонымен қауіпті індетке шалдыққандардың жалпы саны 3273-ке жетті, 25 науқас көз жұмды. Елордада індет жұқтырғандардың саны 630-дан асты. Оның шамамен 3-тен 1 бөлігі жазылды. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова әлеуметтік желінің тікелей эфирі арқылы айтты. Оның сөзіне сүйенсек, қалада бір жасқа дейінгі екі нәресте ем алып жатыр. Бірі 4,5 айлық бала үйіне шығарылды. Сонымен қатар елордада вирус жұқтырған 7 шетел азаматының 5-і айыққан, қалған 2-інің жағдайы орташа ауыр, олар Ауғанстан мен ақш азаматтары. Қара өткелде тіршілік қайта жандана бастады. Елорда маңындағы елді мекеннен блок бекеттерді алып тастады. Енді тұрғындар қалаға еш кедергісіз қатынай алады. 13 сәуірде бұл аймақ оқшауланған еді. Салдарынан Нұрсұлтанда жұмыс істейтін тұрғындардың келіп кетуіне шектеу қойылды. Қазіргі таңда ауыл іші түгел дезинфекцияланды, сақта шаралары қатаң жүргізілді. Енді дүкендер мен кей әлеуметтік маңызы бар нысандар біртіндеп өз жұмысын бастады. Айта кету керек, Қараөткелде 19 адам коронавирус жұқтырған, оның 4-і жас бала. Науқастардың жағдайы қазір тұрақты. Қазір карантин зонаның сыртында қалып қойып, бұл кісілер жұмысқа шыға алмай жүр. Бірақ бір жақсы несі, Қаражар жаңажол ауылында бірде бір факт әлі анықталмаған. Соны біз күнде халыққа түсіндіреміз, айтамыз, енді кішкене сабыр сақтап, шынап сақтап, сол енді карантин аяғына дейін енді пока кіре алмайды деп түсіндіру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Елорда демекші, бас шаһарда карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетіліп жатыр. Бірақ санитарлық ереже толық сақталу керек. Сауда орындарында сақтық шараларына ерекше көңіл бөлуі де маңызды. Осы ретте қала ішіндегі базарларды аралап
ереже ескерілген көрдік. Саудагерлер арнайы бетперде қолғаппен қамтамасыз етілген. Антисептиктер базар ішінде жетерлік. Санитарлық ережелерді қалай сақтадыңыз? Қолымызда перчатки, маска, антисептик бар. Неше сағат сайын ауыстырасыздар маскаларды? Екі сағат сайын. Адам көп пе келетін қазір? Қатты көп емес. Маскаларды сіздерге таратады ма? Әлде өздеріңіз аласыздар? Таратады. Елімізде карантин кезінде жұмыс істеп жатқан мекемелерге қандай талаптар қойылатыны белгілі болды. Автокөлік жөндейтін орталықтар, көлік шуатын орындар мен кейім тазалайтын мекемелер сақтық шараларын мықтап ұстану керек. Әуелі тазалыққа жауапты адамды анықтайды, жұмысшылардың дене қызуын тұрақты түрде өлшейді. Егер ауру белгілері байқалған маман болса, қызметінен уақытша босатады. Ондай кезде бірден жедел жәрдем қызметкерлеріне қоңырау шалу керек. Жұмыс берушілер қол астындағы қызметкерлерге медициналық маска мен қолғап таратуға міндетті. Одан бөлек ауыз сумен қамтамасыз етуі тиіс. Жұмыс орнын әрбір 3 сағат сайын дезинфекцияланады. Жұмысшыларды арнайы көлікпен тасымалдаған жөн. Мұның барлығы қауіпсіздік үшін жасалып отыр. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Түркістан облысында бүгіннен бастап бірнеше кәсіпкерлік нысан іске қосылды. Олар химиялық тазалау, кір жуу, кілем тазарту, шаштараз нысандары мен сән салондары. Сондай-ақ, көлік жуу, дүңгілік, май ауыстыру орталықтары мен дәнекерлеу және жиһаз цехтарда іске қосылады. Киім тігетін орындар мен аяқ киім жөндеу нүктелері, құрылыс базарлары мен дүкендері де жұмысын бастайды. Ал асханалар мен тамақтану орындары таңғы 8-ден кешкі 10-ға дейін онлайн тапсырыс арқылы қызмет көрсетеді. Бұдан бөлек азық-түлік сататын көтерме сауда орындары мен дүкендер, дәріхана қонақүйлер, нотариустар, адвокаттық кеңселер де ашылады. Сонымен қатар көшет, тыңайтқыш, бау-бақша өнімдері мен автомобиль бөлшектерін сататын дүкендер және автосалондар ашылады. Екінші деңгейлі банктер, қазпошта бөлімшелері мен шағын қаржы ұйымдары, ломбардтар және ақша айырбаса пункттері жұмыс істейді. Тұрғындар қызмет көрсету орындарына алдын ала жазылу арқылы 5 адамнан аспайтындай тәртіппен ғана кіре алады. Таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс халыққа қызмет көрсетіп жатырмыз. Берілген әлеуметтік көмектерді қаржылай көмектерді беріп жатырмыз клиенттерімізге. Клиенттеріміз міндетті түрде маскада. Араға шықтық 1,5-2 метр сақтап, 3 мезгіл дезинфекция жасап тұрамыз. 4 мамырдан бастап халыққа қызмет көрсету орталығы азаматтарды қайта қабылдайды. Әзірге Нұр-Сұлтан, Қарағанды қалаларында және Маңғыстау, Батыс Қазақстан облыстарында жұмыс істейді. Карантинге байланысты қағаз түрінде көрсетілетін 86 мемлекеттік қызмет алдын ала жазылу арқылы жүзеге асады. Ақпарат алу үшін 14-14 қысқа нөміріне қоңырау шалсаңыз немесе электрондық үкіметтің веб-сайтына өтінім қалдырсаңыз болады. Содан соң орталықтан қызмет алу уақыты туралы хабарламаласыз. Карантин уақытында 10,5 миллионнан астам қызметті онлайн алды. Сондықтан бұл үрді сақталады. Республикалық маңызы бар қалалар, облыс орталықтары және ірі қалаларда халыққа қызмет көрсету орталықтарында онлайн қызметті тек қана 3 санаттағы азаматтар ала алады. Бұл біріншіден зейнеткерлер, екіншіден көп балалы отбасы мүшелері және үшіншіден ол мүмкіндігі шектеулі жандар. Осы 3 санаттағы азаматтарға, яғни онлайн қызметтерді халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, арнайы жеңіл детілген қызмет көрсету терезелері бар, сол жерден алу мүмкіндігі сақталады. Батыс Қазақстан облысында карантин режиміне байланысты 12 мыңдай кәсіпорын жұмысын тоқтатты. Осылайша ел үкіметі қабылдаған шаралар нәтижесінде өңір өнеркәсібі 6 миллиард теңге үнемдемек. Бұл қаржыны кейін олар айналымдағы капитал көлемін ұлғайтуға бағыттауды көздеп отыр. Кәсіпкерлеріміз, яғни мына жалпыға режиммен жұмыс істейтін, бір жылға дейін жеке табыс салығынан босатып отыр. Одан басқа мына үлкен ірі сауда объектілері бар, кинотеатрларымыз немесе мына көрме ұйымдастыратын ғимараттар, оларға да салық, мүлік салығынан бір жылға босатып отыр. Сонымен қатар мына осы бірінші қазан айына дейін салық беруші, яғни өздерінің жұмысшыларына есептелетін жалақыдан әлеуметтік аударымдар мен салықтарды төлеуге кейін қалдырып отыр, шегеріліп отыр.
Шетел жаңалықтарына ойысайық. Пандемияның салдарынан Boeing компаниясы да зардап шегіп отыр. Рейтер ақпарат агенттігінің хабарлауынша, кәсіпорынның жұмыс күші шамамен 10%-ке қысқару мүмкін. Сонымен қатар 787 Dreamliner ұшағының өндірісі де қысқартылмақ. Бұған Алпауыт компанияның шығынға батуы себеп. Мысалы, соңғы 90-да Чикагодағы Boeing 4,7 миллиард доллардан қағылды. Өткен айда компания 13,8 миллиард ақш доллар көлеміндегі кредит желісін пайдаланды. Енді үкіметтен де қаржылай көмек күтіп отыр. Сарапшылардың болжамынша кәсіпорынның қаржы қыспағынан шығу үшін бірнеше жыл қажет. Алдағы уақытта жаһанда жұмыссыздық белең алуы мүмкін. Ақпарат көздерінің хабарлауынша шамамен әлемдегі 1,5 миллиардтан астам адам нәпақасынан қағылады. Ал халықаралық еңбек ұйымының мамандары әсіресе бейресми экономика саласында қызмет ететіндер табысынан жұрдай болу мүмкін екенін айтады. Қазірдің өзінде миллиондаған компания банкротқа ұшырау алдында тұр. Жұмыссыздықтың өсуіне тағы бір себеп бар дейді мамандар. Ол жұмыс уақытының қысқаруы. Егер бастапқыда жұмыс уақыты 6,5%-ке қысқарды деп болжанса, енді бұл көрсеткіш 10,5%-ға дейін өсіп отыр. Осыдан тура 3 ай бұрын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайдың Ухан қаласында коронавирустың өршуі туралы хабарлаған. Ойым індеттің халықаралық деңгейдегі мәселе екенін айтып, дабыл қағып, шұғыл әрекет етті. Халықаралық ұйым басшысы Тедрос Адханом Гебрейсус әлем бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен онлайн брифинг кезінде осылай деп мәлімдеді. Біздің арнаның батыс Еуропадағы тілшісі Жанат Эрнсте баспасөз мәслихатына қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Адханом Гебрейсус онлайн брифингте коронавируспен күресте ұйымға мүше елдер ұлттық және халықаралық деңгейде ынтымақтастық таныту керектігін атап өтті. Біздің дағдарыс кезіндегі аймақтық серіктестік туралы сұрағымызға ұйымының басшылары Қазақстанға, Орталық Азияға көмек көрсеткен үшін алғысын білдірді. Қазақстанға аймаққа көмек берген үшін тағы алғысымды білдірем. Індетпен байланысты жағдай кезінде көбіне көрші елдер бір-біріне қолдау көрсетіп жатыр. Өйткені мұндай мемлекеттердің тілі мен мәдениеті бір, ұстанған бағыты ортақ. Сондықтан Түркиядан Қазақстанға дейінгі аймақ бірлесіп әрекет ете алады. Өңір елдерінің карантиннен шығу шараларын бірлесіп талқылауы маңызды деп санаймын. From the beginning, WHO has acted quickly. Ойым коронавирус тарала басталғанда барша әлемге жаңа індет туралы ескертіп, оған қарсы тұру үшін тез әрі батыл әрекет етті. Біз бірден дабыл қағып, дүние жүзінің індетке қарсы алдын ала дайындалып, вирустың кеңінен таралуына тосқауыл қоюға мүмкіндігі бар екенін талай рет айттық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкілдері әлемде індеттің екінші толқыны басталу мүмкіндігі жоғары екенін айтады. Сондықтан карантин алынып тасталғанда дертті жаңа жұқтырғандар және олармен байланыста болғандарды тез анықтап, барлық санитарлық талаптарды орындау қажет деп отыр. Осыған байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жоғарыда кірісі төмен және орташа елдерге вирусты анықтауға қажетті тестерді жеткізуді ұлғайтпақ. Бүгін Женевада дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының коронавирусқа байланысты әлемдік ахуалға қатысты кезекті отырысы өтеді. Онда індеттің туындаған дағдарысты еңсеру бойынша ұсыныстар жиынтығын дайындау мәселесі талқыланбақ. Жанат Эрнес, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия, Брюссельден. Швецияда коронавирустан 2462 адам қайтыс болды. Ал бұл дертті елдің 20 мыңнан аса тұрғыны жұқтырған. Халық саны 10 миллионнан сәл асатын ел үшін бұл тым жоғары көрсеткіш. Жалпы Еуропа бойынша Швеция мен Беларус індетке байланысты карантин енгізген жоқ. That life goes on as normal. Швецияда әдетті тіршілік жүріп жатқаны бос дақпырт. Көптеген адам үйде қалып саяхаттамайтын болды. Көптеген кәсіпорындар күйреп жатыр. Жұмыссыздық деңгейі өсетін сияқты. Бүкіл қоғамға, оның ішінде адамдардың жеке өміріне де әсер ететін жаңа ережелер мен нұсқаулар бар. Швеция толық оқшауланбағанымен көптеген кәсіпорындар жабылып, халық зардап шегіп отыр. Жапония билігі төтенше жағдай режимін 6 мамырдан кейін де созуды қарастырып жатыр. Бұл туралы
Премьер-министр Синдзо Абе мәлімдеді. Неки басылымының жазуынша, үкімет карантинде тағы бір айға созуды жоспарлап отыр. Жапония үкіметі коронавирусқа байланысты төтенше жағдай режимін бүкіл ел аумағында сәуірдің 16-сы күні енгізді. Чехияда соңғы күндері коронавирус жұқтырғандардың саны айтарлықтай азайып келеді. Өлім жетімде азайды. Осы ретте мемлекет қалыпты өмірге қайта орала бастады. Университеттер, спорттық залдар мен кітапханалар ашылған. Ал осыған дейін гипермаркеттер мен базарлар жұмысын бастаған еді. Оң беталысқа қарамастан үкімет экономикалық қиындықтар баршылық дейді. Тақырыпта тілшіміз тарқатады. Сарапшылардың болжамы расталды. Пандемия ең алдымен фермерлерге салмақ салды. Базарлар біраз уақыт бойы жабық тұрды. Салдарынан шаруалар өнімдерін қайта өткізерін білмей әлекке түскен. Билік қолдан келгенше көмек көрсетті. Алайда Чехияны құрғақшылық жайлап жығылған үстіне жұдырық болды. Соның салдарынан енді арпа мен бидай межелеген өнімді бермеуі мүмкін. Өткен маусымдарда қоспалар қосып егінді аман алып қалудың амалы жасалса, бұл жолы фермерлер жаңбырды күтуден басқа шара қалмайды дейді. Соңғы жылдары жауын шашын мөлшері 4 есеге азайған. Чехияда бүгінде әрбір шаршы метрге 870 литр су жетіспейді. Бұл кеше ғана пайда болған түйткіл емес. Ол мәселеге бірнеше жыл болды. Бірақ осы маусымда бар назар пандемияға ауып отыр. Осында немқұрайлық кесірінен астық жинау кезінде біраз қиындыққа тап боламыз. Аграрлық сектордағы түйткілдердің зардабын Чехиядағы ірі-арақ зауыттарда тарту мүмкін. Осы күнге дейін 114 өндіріс орны жабылып қалған. Өткені пандемия салдарынан мейрамханалар мен барлар жұмыс істемеді. Салдарынан зауыттар өз өнімдерін өткізе алмады. Биыл наурыздағы алкоголь өнімдерінің сатылымы былтырғымен салыстырғанда 24%-ке қысқарған. Сарапшылар карантиннен кейін оларға деген сұраныс тек жарты жылдан кейін ғана бұрынғы деңгейіне қайтып келе алады дейді. Бұл бір мәселе. Одан бөлек фермерлер егін жиналса, ликер мен араққа қажетті шикізат та болмайды. Сөйтіп алкогольдік бизнес тағы бір қиындыққа тап болуы мүмкін. Пандемия тек ішкі нарыққа ғана зардабын тигізген жоқ. Біздің алкогольдік өнімдерімізге шетелде де сұраныс жоғары болатын. Германия және Австриямен ірі келісім шарттар жасалған еді. Одан бөлік туристер есебінен де өнімдеріміз жақсы өтетін. Қазір болжам жасау қиын. Карантиннен жалыққан жұрт жаппай Чехияға бас сауғалауы мүмкін. Не болмаса тағы бірнеше ай бойы үйлерінен шықпай отыруы да ғажап емес. Пандемия аграрлық сектор мен алкоголь өндірушілерден бөлік авиация саласына да кесірін тигізді. Рейстер санының азаюына байланысты Прага әуежайының басшылығы 450 қызметкерін қысқартқан. Екі қолға бір күрек таппай қалған жұрт келесі аптаның соңына дейін басшылық жұмысқа қайталмаса ірі ереуіл өткіземіз дейді. Алайда билік әзірге оларды ақылға шақырумен ғана шектеліп отыр. Наргиз Бекмагамбетова, Жұлдыз Атагелдиева, Дмитрий Лукша, хабар 24. Қадырлы көрермен, қазір жарнама аздаған соң біз сіздермен қайта жүздесеміз. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Оңтүстік Кореяның Ичхон қаласында өрт кезінде екі Қазақстан азаматы көз жұмды. Оқиға логистикалық қойманың құрылыс алаңында болған. Мұнда 4 қабатты ғимарат өртенген. Салдарынан 38 адам ажал құшқан. Әзірге 29 марқұмның жеке тұлғасы анықталды. Солардың екеуі қазақстандық екені белгілі болды. Оқыс оқиға кезінде тағы 10 адам жарақат алған. 8 науқастың жағдайы ауыр деп бағаланып отыр. Оттың нақты неден тұтанған әзірге белгісіз. Алайда алдын ала мәлімет бойынша өртке жүк лифті орнату кезінде электр желісіндегі тұйықталу себеп болуы мүмкін. Өзбекстанда онлайн емхана ашылды. Интернет портал ел астанасы Ташкентте құрылды. Дәрігерден сұра деп аталатын жаңалық медицина қызметкерлерінің қабылдауына үйден шықпай ақ баруға мүмкіндік береді. Тақырыпта Ташкенттегі тілшіміз әріптесім Жасын Біркенов толықтырсын. Онлайн емхана карантинде үйде жатқан жұртқа жақсы қолғабыс. Өйткені қазір қала тұрғындарына себепсіз көшеге шығуға тыйым салынған. Ал денсаулығын сыр берген кезде оның себебін білу үшін енді медициналық мекемеге барудың қажеті жоқ. Дәрігерден сұра деп аталатын интернет порталға кіріп, тіркеліп,
керек маманды таңдайсың. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте, пациент. Слушаю вас. У меня вопрос. У меня жалобы на головные боли. Вот сильные головные боли. Уже 2 дня не могу терпеть. Для того, чтобы уточнить, поставить точный диагноз, нам будет необходимо проконсультироваться дополнительно у невропатолога. Дертке дауа іздеген тұрғындар дәрігерлермен чат, аудио және бейне байланыс арқылы тілде салады. Бір айта кетерлігі, бұл жерде медицина қызметкерлері науқасты онлайн емдеуден аулақ. Тек олардың жағдайын жақсарту үшін ақыл кеңес қана береді. Үйде бұлай емделіңдер, мынадай дәрі егіңдер деп ақыл айтып отырғанымыз жоқ. Біз әр науқаспен сөйлесіп, оның қандай індеттермен ауырғанын сұрап, аурудың белгілерін анықтауға тырысамыз. Сөйтіп, сырқаттың өршіп кетпеу үшін кеңес береміз. Қазір бұл жерде басаяғы 200 медицина маманы өзбек һәм орыс тілдерінде ақыл кеңес береді. Әр біреуі күніне 20 адам қабылдайтын көрінеді. Өзбекстан астанасы Ташкенттен Жасын Біркенов және Қалежан Оспан, Хабар 24. Төтенше жағдай аяқталғаннан кейін де халықта коронавирусқа тексеру жұмысы жалғасады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Facebook парақшасында мәлімдеді. Сынама алу үшін қаржыландыру 3 түрлі жолмен іске аспақ. Біріншісі, тегін кепілдендірілген медициналық көмектің шеңберінде жүзеге асады. Вирус жұқтырғандар мен олармен тығыз байланыста болғандар осы көмекке ие тарта алады. Екінші жолы, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру есебінен болмақ. Жұмыс істейтін және дәрігерлік сақтандыру барлар осылайша тестілеуден өте алады. Өзге санаттағы адамдар коронавирусқа ақылы түрде тексеріле алады. Жалпы күні бүгінге дейін инфекцияны анықтау мақсатында 250 мың тест тегін жасалған. Аталған сынама 4 санаттағы адамдарға жасалады. Яғни шетелден келгендер, олармен байланыста болғандар, карантин кезінде халықпен тығыз жұмыс істеген қызметкерлер және қарттар үйінің тұрғындарына жасалды. Бұған мемлекет қазынасынан 2,8 миллиард теңге жұмсалған. Атырау облысына қарасты теңіз кен алаңында коронавирус дертіне шалдыққандармен қарым-қатынаста болған 1,5 адам анықталды. Ол туралы бүгін төтенше жағдайлар жөніндегі облыстық жедел штаб мәлімдеді. Күні бүгін аталған кен алаңында 71 науқас тіркелген, олардың 12-сі жазылып шықты. Естеріңізге сала кетсек, сәуір айының басында теңіз кенішіндегі жұмысшылар қалашығынан жұқпалы індеттің белгісі анықталып, адамдар оқшаулана бастаған. Кейін жұмыс беруші компания негізгі өндіріске қатысы жоқ 1,000-ден адамды үйлеріне қайтаруға шешім қабылдады. Қазір өзге өңірлерден келген жұмысшыларды қауіпті аймақтан шығару шарасы кезең-кезеңімен жүзеге асырылып жатыр. Олар індеттің беті қайтқанша үйлерінде болады және орташа еңбек ақысы сақталады. 16 сәуірден бастап теңіз кенішінен 17 мыңнан астам жұмысшыны шығару жоспарланған болатын. Бүгінгі күнге дейін солардың 10 мыңнан астамы шығарып үлгерілді. Олардың 6 мыңнан астамы осы Атырау қаласының тұрғындары. Сонымен қатар бұл жұмысшыларды шығару процесі 5 мамырда аяқталады деп жоспарланып отыр. Алматы облысында карантин режимін бұзушылармен енді атты патруль күреседі. Жылқы мінген тәртіп сақшыларының алғашқы рейд шарасы көпшілік демалатын орында өтті. Қаратал өзенінің маңында олары кәмелет жасқа толмаған 2 баласы бар ерлі-зайыптыны кезіктірді. Тыйым салынған аумақта серуенге шыққан отбасы жазасыз қалмады. Әкімшілік хаттама толтырылып, отағасына айыппұл салынды. Жалпы карантин басталғалы өңір аумағында осындай рейд барысында 15 адам әкімшілік жазаға тартылды. Дені табиғат аясында бас қосып демалыс ұйымдастырған. Осы карантин кезіндегі халыққа және қала тұрғындары аудан халықтарына айтатынымыз осы карантинді бұзбай сақтауды ескертеміз. Ақтауға кіреберіс жол жиегіндегі жасыл желекті отаған ірі қара иелері айыппұл төлейтін болды. Түпқараған ауданынан келе жатқан түсіру тобымыз былтыр егілген тал көшеттерінің маңында жайылып жүрген түйелерді көрген. Дереу бейне камераға түсіріп алып, тәртіп сақшыларына хабар береді. Ол жерге барған полицейлер ген салынған мал иелерін тез арада анықтады. Қайбіріне тіпті ұялы телефон нөмірі жазылған екен. Ірі қарасы далада қараусыз жүрген азаматтар енді 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеуге тиіс. Айта кетейік, Каспий жағасындағы шаһарда көгалдандыруға жыл сайын бюджеттен миллиондаған қаржы бөлінеді. Әуежайдың жолында түйе жануарларының жасыл желектерді бүлдіру жиі фактілер орнын алды. Аталған дерек бойынша түйе иелері анықталып,
Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 505-ші бабына сәйкес 50.400 теңге айыппұл салынды. Қазақстанда Ақтау қаласында мал жануарларын қамайтын орын болмауына байланысты иесіне қайтарып беріп, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Атырау облысында балық қырғыны тоқтар емес. Инспекторлары 21 сәуірде Каспий теңізінің жайыққа қоятын Приморский каналы бойынан балық өлекселерін тауып дабыл қаққан болатын. 27 сәуірде аумағы 5 шақырым жерден 1 тоннадан өлген балық жиналды. Ал кешелі бері су арнасынан 4 тоннадан астам өлі балық шығарылды. Дүйсенбі күні судан топырақтан сынама алынып зертханаға жіберілген еді. Алғашқы сынама оттегінің шектік мөлшерден 2 есеге дейін төмен екенін көрсеткен. Су құрамынан зиянды қоспалар мен мұнай қалдығы анықталмады. Басқа да құзырлы органдар енді балықтың нақты неден қырылғанын әлі зерттеп жатыр. Қазгидромет Атырау филиалының берген қорытындысы бойынша судағы еріген оттегінің көлемі өте аз болды. Бұл жаңағы уылдырық шашуға келе жатқан балықтардың әрі әлсіреуіне байланысты оттегі жетпей осыдан тұншығу қаупіне соқтырды. Елімізде тағы 83 адам коронавирус жұқтырды. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша Қазақстан бойынша жалпы індетке шалдыққандардың саны 3356-ға жетті. Дерттен 858 адам емделіп шықты, 25 науқас көз жұмды. Осыдан жарым ай бұрын Батыс Қазақстан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасына жаңа басшы тағайындалған болатын. Қызметіне енді кіріскен басшыға таныс тамырларын спорт мектептеріне директор етіп тағайындады ұсынушылар аз болмады. Бұл туралы ол өзінің әлеуметтік желідегі жеке парақшасында жария етті. Жаңа басшы бұл орайда өңір спортын дамытуға мүдделі жандардың аздығына қынжылады. Болашақта басқармаға қарасты қызметкерлер саны 10-15%-ке қысқаруы мүмкін. Саладағы проблемаларды саралаған басшы осыған бекініп отыр. Өйткені облыстағы спорт нысандарындағы басшы қосшылардың саны бапкерлерден бірнеше есе көп. Ал мемлекеттен спортқа бөлінетін қаражаттың басым бөлігі сайып келгенде тек басшы директорларды ұстауға кетеді. Кейбір спорт мектептерінің директорлары өзі басқаратын нысанда бірде-бір спорт түрімен айналыспайды. Сондықтан саланы оңтайландырып, шығындарды азайту қажет. Ал үнемделген қаржы спортшылар мен бапкерлерді қолдауға жұмсалуы тиіс, дейді аймақтың бас спортшысы. Осы жұмысқа спорт мектептеріне өздерінің таныстарын, туыстарын сондай ұсыныстар болып жатыр. Балап, соны кішкене енді мен көңіліме қаяу түсірді. Неге өкінішке орай бірде бір адам келіп жаңағы мынау болашағы бар бапкер еді, осы бапкерді көтеріп, осы бапкер жұмысқа алсын, осы бапкер жұмысшысы қалды, немесе мынау болашағынан үміт күттіретін спортшы еді, осы спортшыны жаңағы көтерейік деп бір енді бірде бірде айтпайды. Қаймен Есенаманұлы өзінің парасаттылығын білдіріп көрсетіп, бұндай іс-әрекет жемқорлықпен байланысты болғаннан кейін одан бас тартып және де қайта ашық түрде осындай іс-әрекеттерді мысалы үшін қазіргі таңда әлеуметтік желіде жариялап отыр. Бұл іс-әрекеттер басқа мемлекеттік қызметкерлерге үлгі болып табылады және де кейбір азаматтарға бір ескерту болып табылады. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Амандықта жолығайық.